Маңғыстауда қытайлық компаниядағы қазақстандық мұнайшылар адал ақымыз әділ төленсін деп талап етіп жатыр. Шу шығарған жұмысшылардың сөзінше еңбек ақылары жылдан жылға азайып барады. Сияқының да сиқы қалмапты. Білдей бұрғылау компаниясы 13-ші жалақы есебінде 3800 теңге аударыпты. Мазақ етті деп ашынған жүздеген мұнайшы компания алдына жиналып наразылық білдірді. Бұл Маңғыстау облысындағы СИБУ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысшылары. Олар еңбекақымыз бен сияқымызды әділ төлесін дейді. Сөздерінше бұл мәселе көп жылдан бері айтылып келеді, бірақ басшылар құлақ аспаған. Жұмысшылардың сөзінше жалақылары жылдан жылға азайып барады. Тіпті жылдық сияқыға 3800 теңге түсті деп ашынып отыр. Премияларымызды дұрыс бермейді. Одан соң айлығымыздың өзі өспегеніне 2-3 жылдан кетті. Тіптен ақылатымызды көтеруін талап етеміз, премиямызды дұрыстап есептеуін талап етеміз. Бізге мынандай ол талпауыл жиналмаңдар, профсоюзы 5-6 тавала келіп, іште мына дөңгелек столымен шешейік мәселені. Біз оған мына ешқайсы келіспейді. Бұл дөңгелек столға біз 10 рет кіріп шыққанбыз, ешқандай ешкім уәде берген уәде орындалмайды, ештеңе шешілмейді. Біздің талабымыз жаңа 13-ші айлықты бүгін или ертеңге түсіру, бұрынғы есеппен есептеп. Сонымен қатар карантин кезінде жұмыссыз қалған жұмысшыларға да өтемақы төленбепті. Тек еңбекті қорғау инспекциясына шағымдану арқылы ғана өндіріп алыпты. Ал еңбек инспекторларының сөзінше сияқы төлеу жұмыс берушінің өз еркінде. Алайда бұл компаниядағы жұмысшылардың еңбекақысы сияқсыз 100 мың теңгеге де жетпейді екен. Компания басшылары болса, мұнай бағасының төмендеуі табысқа әсер етті. Тіпті пандемияның салдарынан маска мен қолғапқа да көп шығындалдық деп ақталып отыр. Қазір мекеменің жағдайы қиын, өндірістік материалдар алған компанияларға да қарызбыз. Еңбекақыларды аймай төлеп отырмыз. Жұмысшылардың алдын ала ескертпей шу шығару дұрыс емес. Қағаз түрінде шағымдарын жеткізу керек еді. Кәсіподақпен бірнеше жұмысшымен отырып, бұл мәселені талқылайық. Дегенмен басшылық мұнайшылар талабын орындауға нақты уәде бермеді. Айтуларынша, СИБУ компаниясының Қызылорда мен Ақтөбедегі филиалдарында сияқы тіпті аз көрінеді. Ал жұмысшылар мұны аяқсыз қалдырмаймыз дейді. Бұған жергілікті атқарушы органдардың да араласуын сұрайды. Жанат Молдашева, Сәбит Амангелдіұлы, Информбюро, Маңғыстау облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро ақиқатын айтайық.